Батыс Қазақстанда электрик мамандар үзілген желілерді жалға біте алмай жатыр. Бүгін екінші күн тұрғындар әлі жарықсыз отыр. Кеше қаладағы бірнеше шағын ауданда электр сымдары үзіліп, 7000-нан аса абонент жарықсыз қалғанын айтқан едік. Мамандар солардың тек жартысын ғана қосып үлгерді. Трасса Уральск Аксай. Аш тапта аварий. Қалың жауған қардың кесірінен тіркелген жол апаты аздай, кешелі бері Оралда электр желілерінің апаты да халықты әуре сарсанға салды. Мыңдаған үй әлі де жарықсыз отыр. Бәрінде проблема болды, свет дейтіні білесіздер ғой. Бәрі тоқпен жасайды даже. Үйде дейтін, сірә қарайған бала бар үйде. Бәрі қазір салқын, уже отопление айналмайды, насос бәрі свет. Электр желісіне жауапты компания жарықты кешетінде қосамыз деп уәде берген еді. Бар күшті жұмылдырдық, бірақ үлгермей жатырмыз деп мойындады бүгін. Қазір желілерді жалғау жұмысымен 10 бригада айналысып жатыр. Қалың жауған қардың ылғалына тозығы жеткен сымдар шыдас берер емес, әсіресе жеке сектордағы жер үйлер түгел жарықсыз қалды. Бұған дейін қаражат бөлінген жоқ электр желілерге, оған бөлетінде үкімет тарапынан ешқандай бізде заңнамада көрсетілмеген болатын. Өзің білетіндей, бұған дейін электр желілерін таратушы компаниясы жеке меншікте болған. Қазіргі былтырдан бастап облыстық коммуналдық меншікке берілді. Енді бірден барлығы сразу жөнделеді деп айта алмаймыз, енді біртіндеп уже мүмкіндік бар. Неше жылдан бері айтылып жүрген тозған желілердің жыры ақыры осындай төтенше жағдайға кеп соқтырды. Бас аяғы 20 шақырым электр желісі болса, соның 80% ескірген. Оны толығымен жаңартпаса, жамай бергеннен қайыр жоқ. Жергілікті билік алдағы 3 жылдық даму жоспарынан үмітті екенін айтады. Соның аясында бөлінген 80 миллиард теңге қалалық желілерді жаңартуға жұмсалмақшы. Шынар Асанқызы, Жаңа Уақыт.